Пранкіңді енді көріп жатқанмын, содан кейін сен прямойға кірген соң сразу кіргенмін ғой. Че делать? Вот что саған мен мынау соңғы шыққан пранкым онша ұнамады саған. Сен до конца көрмегенсің ғой, до конца көрсей. Потом Мен может. көріп тастадым ғой до конца. А, көрдің ба до конца? Иә, көрдім ғой. Вот көріп болғаннан кейін саған кіріп отырмын емес па? Ну ладно. Че, Астанада погода қалай болып жатыр? Нормально пойдет. Андай. Короче, кеше емес, алдыңғы күндері күшті болып тұрған, күн шығып. Бүгін деген кәдімгі жел болып тұр ғой. Сен негізі қаяқтікісің? Шымкент. Бәсе, жаным ау, сен Астананікі емессің ғой. Астанада тұрамын ғой енді. Астанаға негізі Шымкенттікісің ғой да? Шымкентте туылғансың. Иә. Үйбә, онда кәдімгі сөйлей берші құрысын. Кәдімгідей. Содан. Да, спасибо тогда. Танысқаныма қуаныштымын сізбен. Рахмет үлкен. Ладно, давай, пока. Давайте. Так. Ну что, поехали дальше. О, отклонила. Давайте другого девушка. Достар, астына комментарий жаза беріңіздер. Оқып отырмын бәрін. Бәлені көріп отырмын. Сұлу қыз дейді. О, мына әпкем де отклонить ете салды. Достар, не істеңіздер, иә? Жаңағыдай кішкене светтеріңізді қосып, күшті болып отырсаңыздар. Андай светтеріңіз жоқ болса, сразу алдын ала айтып қояйын, басқа адамды қосамын. Ойыннан бәрі неғып отклонить етіп кетті, айналайындар. Осы бір жігіттерді қосып, жігіттерді сұрақ қойып жүрдік, постоянно қыздарды қосамыз. Нелет. Алмас. Что там, ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Қалайсыңдар, жігіттер? Аман, сен өзің қалайсың, брат? Жақсы, Аллаға шүкір. Жұмыстасыңдар ма? Жоқ, жұмыста емес, көшеде отқан сол. Көшеде, машинаның ішіндесіңдер ма? Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Че там, брат? Көрдіңдер ме? Пранктарың шықпай, пранктарың шықпай кетті ғой. Шықты ғой, брат, бүгін. Салдық А, қой. мынау сол бағанағы ма, анау еба екі дейтін? Жо, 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 брат, ол Инстаграмдағы әшейін просто момент қой. Кәдімгі Ютубқа салдық қой. Сен фанатын шақырамын, брат. Бля, брат, сен фанатың бар. Нетпеші? Жесткий фанатың бар сенің ше. Күтейші, күтейші, братан. Кәдімгі сен десе ішкен асын жерге қоятын бір жігіт бар да ана жақта. Надираны қоссай, болмаса шығамын мен дейді. Біреу сөйтіп жүр. Бір минут, бір минут, брат, күтші, бір минут. Все, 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 болды, аха. Әлібек, беріңізші тез, срочно. Қас, қас, қалайсыздар? Беріңізші, беріңізші дейсіз. Қош бауырым. Қалмас. Е, брат, ассалаумағалейкум, братан! Ебана, сені көретін күн бар екен ғой. Ебана! Ебана, братан! Әкесінің аузы қойын, брат! Брат, ассалаумағалейкум! Брат! Брат, ассалаумағалейкум! Уалейкум ассалам, бля, әкем. Братан, сен фанатпын ғой, мен, прикинь! Жалғыз қалдық, братан! Е, брат, брат, Алмаз, пранктарың бар ғой, нихуевый төбелеседі сенің. Братан, Сен біз таппай жүрсің, брат. Брат, сен, біз сені бар ғой, қанша болды, өйстіп прямойға түсе алмай жатырық сенімен бірге. Сен ана, ебана деген бар ғой, Сатпаев деген қалада хит қой, братан, прикинь. Хит қылып жүргенсің ғой ана, ебана деген сөзді. Сен пранк қалай істейтін? Братан, мен пранк дегенді бүйтіп істеймін ғой. Пранк деймін. Е, братан, давай былай істейік. Ана екі қызды шегемін. Е, братан, Тараздансың ғой, да? Тараз. Аңсай қолым дірілдеп тұр, өмірімде сенімен сөйлесем деп ойламағанмын ба? Бұл қол өзі екі ақ жерде дірілдейді, братан. Өзі екі ақ жерде дірілдейді, түсіндің ғой астарын да? Болып тұр ғой, болып тұр ғой. Сен жалпы жібереді екенсің әңгімені, да, братан? Брат. Да, да, айта бер. Айбай, братан. Қал жағдай қалай, нормально ма? Ой, вообще, сен кіргелі бері дерзкий болды, родной, короче. Любой жерде позитив қой, брат. Позитив. Әруақ сыйла. Әруақ. Не ма, брат? Алматыға барып, сенімен бірге бір нету керек еді ғой? Пранковать етіп тастау керек еді ғой сенімен бірге. Болды, кешеш родной Алматыға. Алматыдан А сен қалай табамыз? Сен өлдім көтермейсің ғой, ана Инстаграмнан звондасақ. Жоқ, маған директтен жаза қойшыш. Қалай жазайық, братан, қалай тауып аламыз? Боди деп жазсаң, сразу жауап беремін ол. Ебана! Жалпы неге, братан, басқа сөз айтсам жауап бере алмайсың ба? Тайский десекші. Ойнап айтып отырмын. Жоқ, жаза бер. Мен прямойдағы жігіт деп жазсаң жауап беремін ғой. Негізі жауап беремін. Сен келесі жылы бірақ жауап берейін деп тұрсың ғой, братан, иә? Жоқ, жоқ, жоқ. Негізі қақтіксіңдер өзі. Сатпаев қой, братан. Қарағанды облысы, Сатпаев деген қаладанбыз. А, болды, болды. Еще Алматыға келіп жатсаңдар, жазып жібере қойыңдар. Жолығамыз ғой обязательно. Жоқ, братан, давай былай істейік. Саған қазір жазып жіберейік прямойдан шыққаннан кейін. Сен өзіңнің номерін жазып жүрсей, братан. Сосын общение ұстап жүріп кетейік. Брат, саған бір дерзкий пранк бар, братан. Аха. Қандай? Соны Короче, бір тасташы. Братан, мына брат, короче, мынандай пранк бар ше. Ей, сен прямой деп отырсың ғой, бәрі естиді ғой. Бә, Айтып бөлек ол жазып жүремін десең. Бөлек жазып жіберсем қалай? Дерзкий анау, потолок болады, соны күтіп жүрік ше біз. Істейтін шығар, істейтін шығар деп. Бізде халық аз просто. Бізде халық аз, біз істей алмаймыз ше. Болды онда, директтен күтемін онда. Ана, істеші, брат. Еще білесің ба, кімге істе? Кімге? Кімге істесің? Өзі біледі. Арбатқа шығып істесін, Арбатта. Жоқ, Арбатта емес, братан, бір. Сендер ақылдасып или ана жақтан сөйлесіңдер, или мына жақтан ақылдасып. Жоқ, братан, бір известный актриса ма, либо не ма, әнші ма ше? Бір қызға істеу керек, бойдақ қызға. Болды, болды, болды. Директте сөйлесейік, Анара брат. Батырханға істесе, Анара Батырхан бар ғой, общение бар ма сонымен? Жоқ, жоқ. Ля, кіммен Менде бар? бар, менде бар общение. Мен барамын ертең Алматыға. Бір рет суретке түсіп. Брат, Главный сурет бар ғой. в общем, былай істейік. Сен анда-санда бізбен прямойға шығып түсейші, брат. Қыздармен шыға бермей. Қыздардан өлдің ба? Болды. Қайрат, директтен жазып жібер, полный қалай болады, не болатын. Я, брат, ана қыз не істедің? Надира не болды, Надира? Надира не істедің? Мутить етіп жүрген сияқтысың ғой, хатаға шақырып. Байқап отырсың да, брат, просмотрың көбейіп жатыр ғой. Хабардамыз құрсын, мына жерде біраз әңгіме неғып кетейін деп тұр ғой құрсын мен қыздар. Жоқ, жоқ, братан. В общем, қазір саған жазып жібереміз ше осы жігіттің атынан. Мен Нұрғали Төлеутаев точка Н деп тұрады, братан. Болды, болды, хан, обязательно жауап беремін. Жауап берші. Ертең кіретін план бар ма былай прямойға? Ертең жалпы нешеде кіресің прямойға? Билет берейік. Ертең айта алмаймын енді. Бір ойлағанбыз ғой, бір Алматыға барып бәріміз ше сенімен көрісіп, еба дейтін отырыс жасап жібереміз ба деп ше? Болды, обязательно жасап тұрып қойып. Келатқан кезде Ішіп отырамыз. Жасап тұрып дейді. А? Директпен сөйлесіп отырамыз ғой, маған келатқан кезде звондасыңдар, обязательно жолығамыз. Конкретно еркек сөзі. Сөйтші. Мә, брат, онда қолымды бердім. Алматыға прям міне мынау бауырым келді деп историяға саламын сені. Not sir. Бра, мен бодиға барасың. Қай қыздарға апару керек? Азиаткаларға ма? Блондинкалар деп отырмын ғой. Бізде Сатпаевта кемпір деген қыз бар. Не то его, она тебя, братан. Ағайындар, все хорошо. Танысқан. Все, брат, қазір жазып жібереміз. Болды, директпен сөйлесейік дальше. Все, брат, давай. Қой, құрсын, тып қыздар қосып отыра берейін. Болмайды екен мынандай тема. Неғыңыздар, иә, достар, кішкене.